Қалымдарыңыз қаншадан? Қайсысы жақсы көрсетіңізші? Қауын таңдағанда алдымен жемісті иіскеп көргеніңіз жөн. Ал қауынның піскендігін білу үшін сабағына қарама қарсы беттегі қыртысын басып көру керек. Ал шала қауынның сол тұстағы қабағы қатты, ал піскен қауынның қабығы басқан кезде аздап басылып, жұмсақ екендігі білініп тұрады. Қауын қарбыздардың сатылымға шыққанына 15 күндей болған. Мерзімінен ерте піскен қауынның құрамында нитрат бар екенін ұмытпаған жөн. Десе де оларды арнайы лабораторияда тексерістен өткізіп барып қана сатылымға шығарамыз, дейді сатушылар. Біз 41-ден әкелеміз оптовыйдан, лабораториядан өткізіп береді бізге, через лаборатория өткізіп біз сатамыз. Оның бір жағында бізге рұқсат жоқ сатуға. Қауын сорттарымен түрлеріне қарай әңгелек, әміре және тағы басқа топтарға бөлінеді. Жерге түскен жұмақтың жемісі ретінде таныған қауындардың базарда мынадай түрлері бар. Біздерде енді колхозница бар деген май қауын деп айтылады. Колхозница деген бұл кішкентай қауын сары. Бұл бағасы бұның 250-ден сатылып жатыр да. Торпеда деген қауынымыз бар. Самый королевас қауынның ең тәтті қауын. Бұл ұзын длинный болып келетін. Бұл да тәтті. Мынау торлы қауын, бал чекер деп аталады. Бұл өте дәмді мед, сладкий. Ну, товарищи, да они тоже хорошие, но они горькие. А ты пробовала? А чем не пробовать? Я этот сорт хорошо знаю. Әдетте қауынның салмағы 200 граммнан 16 килограммға дейін болады. Жаздың аптапты ыстық күндері шөлді жақсы басатын қауынның құрамында 4,15-18% қант, 0,16% белок, каротин, аскорбин қышқылдары, темірдің минералды тұздары, калий, натрий және фруктоза, сахароза, глюкоза, көміртектері, сонымен қатар А, С дәрімендері бар. Қауынды ыстық немесе салқын тағамдармен араластырып жеу асқазанға өте зиян, сондықтан тамақтанып болғаннан кейін ғана 2-3 сағаттан соң жегеніңіз абзал. Әсел Бақберген қызы, Қанат Аспағанбетов, Арайлы таң.